Байыл Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25 жыл. Оралдағы достық үйінде салтанатты шара өткізіліп, халық ынтымағын нығайтуға үлес қосқан бір топ батыс қазақстанды Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл мерекелік медалімен марапатталды. Шараға облыс әкімі Ғали Есқалиев қатысты. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған Қазақстан халқы ассамблеясы ширек ғасыр ішінде татулықтың тұтқасына, береке бірліктің бесігіне айналды. Қазақ елін мекен еткен ұлт пен ұлысты ұйыстырған ұйымның 25 жылдық мерейтойы достық үйінде аталып өтілді. Облысымызда 86-дан астам ұлыс өкілдері бір шаңырақ астында ынтымағы жарасып, тату тәтті ғұмыр кешуде. Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Есқалиев осы салтанатта сөйлеген сөзінде ынтымағы жарасқан ел ертеңі нұрлы болатындығын баса айтты. Қазақстан халқы ассамблеясы ширек ғасыр аралығында өзінің өміршеңдігін танытып қана қойған жоқ. Қазіргі таңда одан әрі өрлеу үстінде. Қазақ елінің ғасырдан ғасырға өрлеуі осы береке бірліктің арқасында. Алдағы уақытта да биік белестерді бағындырарына бек сенімдімін. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына сіздердің қосып отырған үлестеріңіз де сүбелі. Біз бірге болғанда ғана алар асуымыз көп болмақ. Баршаңызды мерекемен құттықтаймын. Тағдыр тәлкегімен қоныс аударған түрлі ұлыс өкілдері жайық жерінде де жайма шуа ғұмыр кешуде. Қазіргі таңда облыс бойынша 50-ден астам этнобірлестіктер бір шаңырақ астында туған жердің гүлденуіне қызмет етуде. Шара барысында осы бірлестіктердің бір топ өкілдері Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл мерекелік медалімен марапатталды. Олардың барлығы да мысалы елдің бірлігін сақтау үшін, әрбір ұлттың салтын, дәстүрін сақтау үшін, Қазақстанда халықтардың ынтымағын сақтау үшін жұмыс істеп жатқандар. Қазіргі кезде әртүрлі әңгімелер айтады біреулер. Ассамблея керек жоқ деп. Бірақ ол дейтін өмір кейін жағдайда, қандай жағдай болса да, барлық ұлттың бүкіл Қазақстанның қазақ халқының, қазақтың айналасын топтастыруға бірден бір себепші болған ассамблея. Бір жеңнен қол шығарып, бір жағынан бас шығарайық деген жағдайда осы ассамблеяның үлкен рөлі болды деп есептеймін. Әлде де біз осы ұлттық достықты нығайта беруіміз керек. Өзіміздің басты ұлт екенімізді де оны біз көрсете білуіміз керек. Соның ұйымдастырушы ретінде көбіне сұрайды, неге қазақтарда ұйым бар деп. Соны ұйымдастырушы ретінде, біріктіру ретінде өзіміздің өнерімізді, мәдениетімізді, тілімізді ендіру үшін осы халықтар арқылы жұмыс жасауымыз керек. Халықтар бірлігі жасасын. Қазақстан халқы ассамблеясы әлемде теңдесі жоқ институт. Бірқатар мемлекеттер егемен еліміздің тәжірибесіне қызығушылықпен қарап, үйренуге талпыныстарын білдіруде. Ләйім достығымыз жарасым тапса игі. Ұлықпан елеу Талғат Мұратбаев, Айдос Қайсымов, Ақжайық арнасы.